Жамбыл ауданының әкімі Ерлан Қыдыралы өңірлік коммуникациялар алаңында өткен баспасөз мәслихатында ауданның 9 айда атқарған жұмыстарын баяндап, алда тұрған мақсат-міндеттерге тоқталды. Көрсеткіштер тізбегін баяндасақ, 3 елді мекенге ауыз су құбыры орнату, 13 ауылға магистралды газ құбырын, 3 елді мекенде учаскелік полиция пунктін салу, 5 елді мекенге спорт кешені құрылысын жүргізу жұмыстары қолға алынған. 2023-2025 жылдарға 15 жобаның жобалық сметалық құжаттары әзірленуде. Оған 4 ауылды ауыз сумен қамту, ауданның орталығына 5 қабатты 2 тұрғын үй, 1 спорт кешені, 2 округтік әкімшілік ғимараты құрылысы, 1 елді мекеннен клуб құрылысының жұмыстары жүргізіледі. Аудан әкімі брифингте журналистердің де сұрақтарына жауап берді. Сонымен қатар Ерлан Қыдыралыұлы әрдайым тілшілермен бірлесіп жұмыс істеуге ашық екенін де айта кетті. Қазір біз жаңа форматта президенттің тапсырмасына сәйкес халықпен тікелей кездесеміз. Бұрынғыдай ұзақ сонар баяндама жасамаймыз. Нақтылы атқарылған жұмысты және атқарылатын жұмысты сонысын мен басым бағытты сол жерге жиналысқа келген азаматтардың кездесуге келген ой пікірін білгім келеді. Қоғамға көзқарасы қандай, ауылдық округтің маңындағы мәселелерге қандай көзқараспен қарайды, қандай мәселені көтергісі келеді, соны тыңдап алғаннан кейін хаттамаға түсіреміз де біз соны зерделейміз. Сол зерделеп алғаннан кейін мәслихат депутаттарына ұсынамыз. Мынау бірінші кезектегі мәселе. Халықтың осы қанағатын, осы мәселесін көтеріп тұрған мәселесі дұрыс. Әбден мазасын алғаннан кейін соның жанына батқанын айтады. Сондықтан сол мәселелерді бірінші деңгейде шешу үшін жұмыс жасаймыз.